Ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар. Міне 49 жылға алған егістік жерім бар. Биыл мынаған жоңышқа, арпа, бидай бәрін егіп тастадық, міне 8 гектар жерге. Міне басарықтың бәріне алма егіледі келешекте. Аны шетіне жиде долан егіледі. Мына 8 гектар бас аяғы міне. Ал одан кейін мына жағында тағы да жер міне. Қосып алғанбыз. 10 жағында міне. Мұны керекте 2 гектарда ма 3 гектарда болады. Осының бәріне неменедегі жоңышқа, жеміс жидек, құстар өсіреміз. Қырғауыл бар, қаз бар, домашний қоян бар. Осының бәрі ішінде болады дегенде. Ана аяқ жаққа бассейн салады. Бассейн деген нәрсе үлкен форель өсіретін үлкен котлован ғой, соны жасаймыз. Мына талдың ар жағында үлкен гостиница салынады. Құдай қаласа, оның бәрі келешекте болады. Келіп кететін адамдар осына барып жатып демалады дегенде. Өте ғаламат жер, таза ауа, ешқандай маса шіркей деген жоқ. Мұнда тап-таза керемет. Сұмдық жер. Ауасы қандай таза. Осының бәрі план бойынша жасалып жатыр. Бәрі болады. Ана ұлдарым суарып жатыр. Бісмілләді бастап. Оңай емес, таңғы 3-тен бастап суарады ғой. Сол, құрметті ағайындар. Ауылда тұрғаннан кейін осындай егістікпен айланысу керек. Қаз өсіру керек. Қаз деген бір жақсы нәрсе екен ғой. Қаз деген қой сияқты жайылады екен. Оған жоңышқа мен су болса болды екен. Жүріп жайыла береді. Мына колючийдің бәрі алынады. Айландары 2 метр биіктік сеткімен круговой 10 гектарға бірақ қоршалады ғой. Круговой. Сеткімен қоршалып, биік қылып отырып, әдемілеп отырып. Қақпасын сап отырып, сондай болады. Ана тоғайын төмен кәрі тоғам деп айтады. Төменде таудан келетін су ғой. Керемет болғанда керемет жақсы жер. Осындай болу керек. Тіршілік жасағаннан кейін бәрін істеу керек. Мына колючийдің бәрін алып, ондан түгел круговой сетка болады, биіктігі 2 метр. Осындай жағдай, құрметті ағайындар. Көрсетіп қойайын дегенім ғой. Өзіміздің жерімізді, егістік жерімізді. Әне тауымыз, ана сауыр тауымыз. Ана машина сайдап аталады. Бер жағын аласаны 4 күл деп аталады. Бұрын волшанка деп аталған. Міне қазған жоқты. Ана келіншек көл деп айтады, қар жатқан жерде. Көл бар ана таудың басында. Мына жақты Тоғызбай деп аталады. Төмен қазір мұстау көріне ме, көрінбей ме? Әне қар жатқан жақ ол мұстау деп аталады. Мұстау қысы жазы қар жатады онда. Сол, құрметті ағайындар. Сауыр тауымыз мынау. Керемет бай, өте аңқұсқа бай жер, өте бай жер ғой. Мына шығыстың ең бай жері бәрі бар. Аңқұстың бәрі бар. Жеміс жидектің бәрі бар. Емдігі өсімдіктер бәрі бар. Адам баласына пайдалануға Алла тағала жасаған ғой.